Алматы мемлекеттік жаңа технологиялар колледжінің маңызды міндеттерінің бірі өнергәсіп саласы үшін бәсекеге қабілетті маман даярлау. Осы міндеттің мүддесінен шығу орайында оқу орының басшылығы қолдан келгеннің бәрін жасап отыр. Атап айтқанда, отандық өнеркәсіптік кәсіпорындармен бірлесе отырып, студенттердің білім деңгейін көтеруге және үйренгенін жетілдіруге барынша жағдай жасайды. Жуырда колледж жанынан мамандарды даярлау және қайта даярлау салалық орталық ашылды. Орталықтың негізгі мақсаты өнеркәсіптік кәсіпорындар мен білім беру мекемесінің арасында тікелей байланыс орнату. Заманауи білім беру бағдарламасы жұмыс берушілердің талабына сай болу үшін қызмет етеміз. Біз кәсіпорындарымыздағы модернизация процесінен қалып қоймау үшін ғылыми негізделген оқу материалдық базасын қалыптастыруды көздеп отырмыз. Сонда біздің бітірушілеріміз сұранысқа ие дайын маман болып шығар еді. Салалық орталықтың салтанатты ашылу рәсіміне Алматы қалалық әкімдігінің өкілдері, қаладағы жеңіл өнеркәсіп орындарының басшылары, колледждің серіктестері және журналистер қатысты. Қазіргі кезде ел үкіметі кәсіби мамандар даярлау ісіне айрықша мән беріп отыр. Біздің қауымдастық Алматы қаласының әкімдігінен осы колледжде оқушыларға тиісті жағдай жасауды өтініп сұраған еді. Бұл мәселе аяқсыз қалмай, өз шешімін тапқанына қуаныштымыз. Соның арқасында қаржы бөлініп, осы салалық орталық құрылып отыр. Жаңа салалық орталық соңғы үлгідегі техникалармен жабдықталған. Қонақтарға кез келген күрделі тігісті жүргізетін жоғары технологиялық машиналармен жабдықталған заманауи тігін цехі таныстырылды. Бүкіл операцияны компьютер бақылап отырады. Онымен бірге балалар жұмыс істей алады. Ал автоматты жобалау жүйесі оқу орталығында арнай бағдарламаның көмегімен жас модельерлер киім үлгілерін жасайды. Заманауи тігін машиналары небір күрделі де әдемі киім үлгілерін тігуге мүмкіндік береді. Салалық орталықтың ашылуына орай оқушыларға компьютерлік технологиямен байланысты жаңа пәндерді оқыта бастады. Қазіргі кезде кәсіпорындарда пайдаланылатын бағдарламалар мен жүйелерді де оқытатын арнайы курс ұйымдастырдық. Барлық құрал жабдықтар бағдарламалық басқаруға негізделген. Толық автоматтандырылған жүйе еңбек өнімділігін арттыруға мүмкіндік береді. Салалық орталық өз жұмысын енді ғана бастады. Бастамашылар бұл орталық тек колледж оқушылары үшін ғана емес, қайта даярлықтан өткісі келетіндер үшін де сұранысқа ие боларына сенім артып отыр.